Шаман деген тақырып болады. Отыра қойыңыз. Мен сіздерге осы тақырыпқа шығарма жазып беруге бергенмін. Бірақ шығармалардың тексермес бұрын мен сіздердің болашаққа қойған мақсаттарымды, армандарымды білгім келеді. Арайлым, сен өткенде қандай арманың бар? Менің болашаққа қойған арманым дәрігер болу. Адамдарды емдеп, оларға көмектесу. Қандай керемет арманың орындалсын. Ерлан, сеніңше? Мен өскендегі арманым заңгер болу. Осы ауылдан тезірек кетсем деген ойдамын. Керемет, отыра қой. Меніңше мен сіздердің шығармаларыңызды түсіну керек. Балалар, таң қарасаңдар, Ерлан анасын бірге жоқсы болған. Не басқара? Анашым, неге келдің? Мен достарым көңші ұятқа қалдырдыңыз ғой. Енді бәріңе мазақтайтын болды. Сен қайнаш қалмас деп бәлше келгенің ғой. Керек емес. Жоқ, ішпеймін. Көріскенше енді қарны ашып қалатын болды ғой. Ішпеймін дедім ғой. Бағана сабақ оқу керек. Осыныстан сол менің. Келе ғой, шайыңды ішіп алшы. Қарны ашып қалады. Анашым, мені мектеп қабырғасында мен мазалаушы болмаңызшы. Сіздің бір көзіңіздің жоқтығынан мен достарым бәрі мазақтап жатыр. Түсініңізші мен. Осы айтыңызшы, неге сіздің бір көзіңіз жоқ? Құлыма шайыңды ішіп алшы. Түсініңдерші мені де. Кешірші болды. Енді мектеп қабырғасында сені мазаламайтын боламын. Тек сен сабағыңды жақсылап оқы, жарай ма? Шайыңды ішіп ал. Достарыма барып келемін. Арада біраз жыл өтті. Әттең, қашан бітіреді екем осы мектепті? Қашан кетеді екем қалаға? Анамнан да, өмір мазақтайтын достарымнан да құтылар едім. Шынымен де, қашан кетеді екем? Бәле болды ғой бәрі басыма. Тезірек бітірсем екен. Арада біраз жыл өтті.
үлкен азаматтар мен азаматшалар болдыңдар. 11 жыл бойы мектепте білім нәрін сусындаттыңдар. Енді міне болашаққа деген үлкен қадам жасап отырсыңдар. Болашаққа қойған армандар мен мақсаттарына жете беріңдер. Қалаға барамыз досым. Оқуға баратын болдық. Барлық керек жарақты дайындап қойдым. Енді қалада абайға бір сөз жарайды ма? Я, ана айта бермеңізші. Кем? Ерлантай, кәз, күте тұр, мен бәрі шыматмам. Кәз, Ерлантай, құлмам, күте тұр. Ерлантай, құлыным. Жүргізушісі де асып тұрған болады. Жарым-ау, енді шолай қарын ашып болатын болды ғой. Қалада жалғыз өзі қалай болар екен? Жарым-ау. Әйтеуір, қайда жүрсе де аман жүрсе екен. Амансыз ба апа, қазіріңіз қалай? Шүкір, аман. Өзің қалайсың? Қай жаққа жол тартып барып жатсың? Аман. Сол өзім қалада оқуға бара жатқан ғой, сізді жолай қойып амандаса кетейін дегем. Рахмет құлыным. Мен Ерландайыма берер нәрсем бар еді, апарып бере аласың ба? Әрине, әкеңіз. Міне, мұнда ақша. Енді өзің де білесің ғой, қалада ақша деген артық етпейді ғой. Ішіне бір бума хат та жаздым. Міндетті түрде апарып бер, жарай ма? Ерландай да маған бір хабарын айтсын. Рахмет құлыным. Я, сау бол. Мынау ауылдағы Ерлан емес па? Ой, көрші, амансың ба? Қалғырдай қалай? Не істеп жүрсің? Шүкір, аман. Өзің қалайсың? Жақсы. Сол қаладан келе жатқан айттым ғой емделіп жүрмін деп. Айтпақшы, немереңді болып беріп болсын. Неге айтпасын? Тыныш жатсың, я? Үндемей. Немере деймісің? Сен білмейтін едің. Қалада сен Ерлантайын көрдім. Әзім өсіп кетіпті ғой. Қасында әйелі бар. Кеше үйленген естен бүгін балалы болыпты. 5 айлық бала сонда шамасында. Уақыты болып қалды. Қызметі қалай? Үйіңе бармасын, өзім айтам. Кім келді екен? Мен барып көріп келейін. Сәлеметсіз бе? Сіз кімге келдіңіз? Өте кім келді? Сен ба? Неге келесің мен үйіме? Жоғалары. Мен кішкентай кезімде ұялғаным азда немереңді шошытпақшысың ба? Жоғал! Ерлан, мен немере бар екен есім ба? Немереме әкелгенім ғой. Сенен еші керек емес маған. Өлді, ес жап. Құлыным-ау, Ерландай, кешіріңіз. Ерлан, бағанағы келген қария кім? Ұйқыласың ол? Айтсаңшы енді. Естігім келсе айтайын. Я, айт. Бағанағы келген қария кісі, ол менің анам еді. Әзілдеп тұрған боласың. Әлде шыныңды айтып тұрсың ба? Шынымды айтып тұрмын.
Сонда сен маған жетімін деген едің ғой. Сонда сен мені алдағаның ба? Ол кісінің бір көздігінің жоқтығынан мен намыстандым. Білесің бе? Сендей адамдар нағыз хайуан дейді. Ол кім болса да, соқыр болса да, ол сенің анаң ғой. Анаң сені түн ұйқысын 4 бөліп мәпелеген, аялаған адам, ол сенің анаң. Адамдар анаға зар болып жүрсе, ал сен болса, тірі тұрған анаңды бағаламай жүрсің. Неткен жеркенішті едің, хайуан екенсің. Неткен ақымақ едім. Осы күнге дейін анамның халін сұрамай жүрген неткен хайуан адам еді. Жұмысын ашпай жатыр екен. Ой, ерқандай, шырағым, не істеп жүрсің? Сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Жақсы. Өзің қалайсың? Не жаңалық? Анама келгем, қал жағдайын сұрайын деп. Анам демесің? Анаң сені күте-күте ауыр дертке шалдырып қайтыс болды. Иманды болсын. Не деп тұрсыз? Я, саған айта алмадық ренжіме. Өзің білесің ғой, қалаға баруға жағдай жоқ. Айтпашы, мына хатты анаң кетерінде аманат етіп тастаған еді. Бекер бол. Ayım, asılım, kalp kevdemde bir sır var жасырым. Kevdemde tek baradı sol küre boy, жастым хатқа. Оқып балам біле ғой. Нәрестенің түспейтін қолынан, бағым көбел бүгінгідей қолынан. Әкем баятжан жақын балаға, үйден шықтық бір сақтық қалаға. Бұлықта біртегеті бар балам, жол апаты тәнәкемді жалмадым. Түстік солай сақтығын тесіне, сақыл келді сенің оңғырын көзге. Дәрігерлер көрді, білді, байқады, үйлендім, қандай шешім айтады. Қатты зақымалған екен ұлым, өлмес өзі алдын ала біліңіз. Жай таппаса бұған егер жаныңыз, уақыт барда сол көзді іздеп таныңыз. Уақыт өмір сүру үшін балаңыз сол көзді орнына саламыз. Есім шықты жүрегім дүрсілдеп, бар бақытты балам көрсін, білсін деп. Құрбан еттім бағымызды өзіңе, саған берді, сау-сау тұрған сіздер. Орнына саламыз. Есім шықты жүрегім дүрсілдеп, бар бақытты балам көрсін, білсін деп. Құрбан еттім бағымызды өзіңе, саған берді, сау-сау тұрған сіздер. Содан берді таңым қайғым, кешірім осы көзбен көріп япсам өзіңді. Кешірім болған, кешірім болған, кешірім. Ана деген, осы дүниенің және де арғы дүниенің бақыты. Ана, әр адамның жүрегіндегі ең ерекше, ең қадірлі жан. Ана, мейірімділіктің, сүйіспеншіліктің, шексіз қамқорлықтың символы. Ана, бауыр екі баласы үшін денсаулығын, жан тыныштығын, сұлулығын құрбан етеді. Ол кісілерді қанша құрметтесек те аздық етеді. Ал сіз анаңызға қашан қоңырау шалдыңыз? Қашан анаңызға мен сізді жақсы көрем деп айттыңыз? Біз бұл көріністі қою мақсатымыз
жандарыңызда жүрген жақындарыңыздың, аналарыңыздың бар кезінде қадірін біліп бағалау. Сіздерді келе жатқан халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймыз. Аналарыңызға бас иеміз!